Сапырлысы көп жүйеге бағынышты нарық бағамын мәжіліс талқыға салды. Экономикалық одақты тізбектеп, тамақты зерттегеле көңіл көншітпейтін қорытындыға келген соң, қауымның көршілерімен салыстырғанда күнкөріс үшін көбірек пұл төлеудегі нақты себебін сауда және интеграция министрлігінен сұрады. Жауаптылардың берген жауабы мен ұлттық банктің инфляция деңгейі туралы не айтатынын біздің тілшіміз біліп қайтты. Баяндайтын Аружан Ғайнолла. Күз келе қамбат олып, астықтың отанын айналып, халық алдында егінен есеп беретін, байлықтан артылғанын ел асыратын кезі. Жылдағы көрініс. Ертесі қар түсе елдің үлесі үйіне жетпей, жанын сақтап қалмаққа қызмет қылғандардың қайғылы жағдайы, коммуналдық қызметтердің бағасы базынаның басты тақырыбына айналғалы, жанда орта дәрине. Хош, көш жүре келе түзелер. Әлеуметтік тұрақсыздықтың көрсеткішіне халық өкілдері мәжілісте мін тақты. По данным Бюро национальной статистики, ұлттық статистика бюросының деректері бойынша бір жыл ішінде баға 31%-ға өскен. Оның ішінде минералды ауызсу 17%, жұмыртқа 17%, қолдың майы 13%-ға көтерілгені байқалды. Коммуналдық қызметтерге орта есеппен 25% өсіммен төлеп келеміз. Сонымен қатар, Евразиялық экономикалық комиссияның ақпараты бойынша 2023 жылы республикада азық-түлік тұтыну бағасы 15,2%-ға, ал жалпы Евразиялық экономикалық одақ бойынша 5,7%-дық өсім байқалады. Три раза меньше, чем в Казахстане. Біздікінен үш есе аз. Экспорттаушы бола тұра үкімет ұн бағасының өсуін ел ішінде ұстай алмай отыр. Неліктен Қазақстан үкіметі Евразиялық экономикалық одақтың басқа елдермен салыстырғанда бағаны тұрақтандыра алмай отыр? Екі есе төмендетуге қатысты сұраққа сауда және интеграция басшысының жауабында әлеуметтік маңызы бар тауарлар жалпы инфляцияның 11%-ын ғана құрайтын айтылды. Тем не менее, это товары. Я серіктес елдерге қатысты біздің деңгейіміз жоғары, бірақ биыл 4 жылда алғаш рет дефляция болып минус 2%-ді құрап отыр. Бұл көрсеткіш қабылданып жатырған шаралардың нәтижесі, деп атап өтті Арман Шаққалиев. Айта кетейік, инфляция және баға бойынша ұлттық банкте сәуір айында жылдық өсім 8,7%-дық деңгейде қалыптасты. Азық-түлік тауарларының инфляциясы айтарлықтай төмендеп 6,3%-ді құрайды. Айлық инфляция 0,6%. Ең төменгі жалақы одан әрі өсуі тиіс, деді ұлттық банк басшысы. Бірақ еңбек өнімділігі де өсуі керек. Ескерер, ел назары өздеріңізде. Аружан Ғайнолла, Нұрлан Шамғонов, ТДК Ақыр телеарнасы.